11 октябрь күні районда бір юлы 2 кішінің ғымыры үзілуге, 2 кішінің ауыртен жерехатлары олуына кетірген юл транспорт халекеті тіркелді. Ол кешке 5-20 минутта Йорчылы Элмет юлының 43 километрында келіп шықты. Мирный яғынан келуші 11 модельді ВАЗ машинасын юртуші маневрының қорқынышсызлығына инанмеші трассаға шыға, Хемшолы яғынан келуші шүгіндір түйеген КамАЗ машинасына келіп берілі. Одан соң 2 машина Қоршайық паласадан харекет етуші темір турбалар түйеген МАЗ машинасы білен беріліші. Сұңғысының турбалары түшіп, екі арада қолған жеңіл машинаны сыта. Нәтижеде оның ертушісі хэм пассажиры фажиға орнында халек болалар. Водитель автомобиля КамАЗ у нас 96-го года рождения. Он житель нашего города, житель города Заинск. У него закрытый перелом бедра справа. Находится на сегодняшний день в Заинской ЦРБ. Водитель автомобиля МАЗ. Он проживает в Новошишминском районе, 79-го года рождения. Также находится в Заинской ЦРБ. Фажиғаның нәтижелерін юққа шығаруда, зиян көрушілерінің хәм мәйітлеріні машиналарынан алуға дестелерше құтқарушы бірнеше біремлік техника жәліп етіле. Темір турбаларына машина үстінен екі зор кран ердемінде олалар. Құтқару үші бірнеше сағатке сузыла. Бұл бұл районыбыз территориясында келіп шыққан 40-шы юл транспорт халекеті. Оларда барлығы 25 кішінің ғымыры үзілді, 52 кіші түрлі дәрежедегі тән жарақатлары алды. Узған елінің 9 айында 57 фажиғаде 19 кіші өлген, 61 кіші сәлеметлігіне зиян келген еді. Бүгінгі күнде барлық юл еру харекетінде қатнашушыларға мүрәжағат етесі келедіреді. Юлда ергенде иқтибарлы боларға, башқа юлда ерітірген кішілеріні, жеуілілеріні, машина ерітішілеріні құрмет етірге, хам ең мұхимы юл еру қағдайларын сақласынлар еді. Юлда ергенде ел фасылында иқтибарға алсынлар еді. Бүгінгі күнде яңғыр, қар яуа, бұзлауық юлда тізден башланашақ. Барлық бұл моментларына, факторларына есте тұтып, бір-бірсін құрмет етіп. Юл транспорт халекеті бойынша текшіру іші бара. Материалыны эфирға әзірлеп бітіргенде район үзек дәуаханасында 21 яшлық КамАЗ шоферының ғымыры үзілуі турында хабар кірді. Шулай етіп, юл транспорт фажиғаларында халек болушылар саны 26-ға жетті. Ойландырырлық сон. Ошығулар шыннан да халекетке елтеді.